Бүгін парламент мәжілісінің депутаттары рухани жаңғыру жобалық орталығына барды. Олар мақала аясында Маңғыстау өлкесінде атқарылған жұмыстармен таныс болды. Өңірде бағдарлама аясында 800-ден астам іс-шара өткендігі айтылды. Бұл шаралар облыс бойынша 70 мыңға жуық адам қамтып, сонымен қатар 20-ға жуық жастар ұйымдары, 5 ғылым білім беру мекемелері, 21 этне мәдени орталықтар, 52 үкіметтік емес ұйымдар тартылды. Қызметкерлер де өз кезегінде өзекті мәселелерді ортаға қойды. Қазіргі таңда маман тапшылығы сезіледі. Штат бойынша 21 адамның орнына білім, тіл басқармалары мен Есенов университетінің мамандары барлығы 10 адам қызмет етеді. Дегенмен бұл ауқымды жұмыстарды атқаруға жеткіліксіз. Мы встречались с Ералом Павловичем вчера и только что за Макимом говорит о том, что облыс әкімімен өткен кездесуде бірнеше мәселелерді қараған болатынбыз. Солардың бірі өңірдегі мұнайшылардың мәселесі. Басқа да мамандарға сұраныс көп болуы тиіс. Әрине, бұдан бөлек назар аударатын мәселелер төңірегінде жоқ емес. Ең бастысы біздің жастарымыз патриотизмнің үлгісін көрсету керек.